Быйыл Семей қаласында алғаш рет баршаға арналған спорт жобасы өткізілді. Жоба қала тұрғындары мен қонақтарының салауатты өмір салтын ұстанып, спортқа бейімделуіне бағытталды. Бес спорт түрін қамтыған игі іс тікелей шаһар басшысы Нұрбол Нұрсағатовтың ұсынысымен жүзеге асты. 12 маусымда алматылық мердігер ұйыммен келісімшарт жасалып, 3 айға күнтізбе бекітілді. Barşağa arnalgan sport jobası kala akimdiginin koldoğumen öttü dep aytıp otırmız. Yani mausum ayının basında kala akiminin tapsırmasına sekiz bölümünün mamandarı Astana qalasına barıp osu jobalardı barıp karap sol endi opıt deyimiz var. Sojaktan tecrübe alıp tecrübe almasıp geldik sonan kiyin barıp Осы семейге келгеннен кейін осы бөлімнің мамандары басқа да сала қызметкерлерімен отырып осы жобаны жан-жақты қарастырдық. Яғни қала әкімдігінің қолдауымен қалалық бюджеттен қаражат қарастырылды. Яғни енді бұның бәрі мемлекеттік сатып алулар болғандықтан конкурстық процедураларға байланысты маусым айының 12-сінде біз Алматылық бір мердігер ұйыммен келісімшарт жасадық. Ары қарай жалпы ол келісімшарт жасағаннан кейін бұның күнтізбелік жоспарлары болады. Барлық мақсаты деген сияқты баяғы осы бөлімнің мамандарымен отырып бәріміз құрып, сонан кейін ары қарай жұмыс жасай бастадық. Жоғарыда аталған бес спорт түрінің адам ағзасына тегізер пайдасы орасан зор. Мысалы, йога өзіңді тануға, жүйкені тыныштандыруға, денені физикалық тұрғыдан жаттықтыруға көмектессе, кроссфит бұлшық еттердің күші мен төзімділігін арттыруға көмектеседі. Ал зумба ырғақтылығымен ерекшеленетін әлемдегі ең танымал фитнес бағдарламалардың бірі. Латын Америкалық би тобына жататын жаттығу артық салмақтан арылуға жәрдемдеседі. Скандинавиялық серуендеумен жүйелі түрде айналысады. Ол сүйектерді, қан тамырлары мен өкпенің жұмысын нығайтады. Жүгіру қан айналымын қалыпты деңгейде ұстауға септігін тигізе отырып, көңіл күйіңізді жақсартады. Яғни таңдалған бес спорт түрінің де адам денсаулығын нығайтуға айтарлықтай көмегі бар. Баршаға арналған спорт жобасының көзделген мақсаттарының бірі салауатты өмір салтын ұстанушылардың санын арттыру. Жалпы енді мақсаты Bu жерде ең бірінші салауатты өмір салтын насихаттау. Семей қаласының тұрғындарын жалпы енді бір бұл жоба тегін болғандықтан, халыққа арналғандықтан халықты көп тарту, енді ол дене шынықтыру және спортпен үнемі айналысушылардың санын арттыру. Баршаға арналған спорт жобасының ашылу салтанатына қала әкімінің орынбасары Жәнібек Мұқатаев пен дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Бауыржан Дүйсенбаев қатысты. Салтанатты шараға 200-ден астам қала тұрғыны жиналды. Олардың жас ерекшеліктері әртүрлі. Шара барысында белсенді қатысушылар арасында фитнес клубтарының жаттығуларына тегін қатысу үшін сертификаттарға ұтыс ойыны өткізілді. Баршаға арналған спорт жобасына қатысуға ниет білдіргендердің айтуынша, осындай спорт шаралары дені сау ұлт тәрбиелеуге және салауатты өмір салтын ұстануға мол септігін тигізеді. Семей қалалық әкімінің қолдауымен спорт сайысы болып жатыр. Осы сайысқа мен бірінші рет қатысып тұрмын. Негізі спорт дегенді жақсы көремін. Өте жақсы денсаулыққа барлық неге көмектеседі осы спорт. Өте ұнады маған. Өте ұнады осы шара жақсы. Адам денсаулығына өте пайдалы. Өте пайдалы және де қимылдаған дұрыс қой. Қартайған кезде Это так, да так, да кимылдау керек. Больше всего понравилось, что здесь очень много... Маған ең ұнағаны скандинавиялық серуендеу топтарының көптігі.
Биздин астаналык скандинавиялык серуендеу тобумуз. Биздин топ көптөгөн жылдар бою бул жүрүш менен айналышып келеди. Биздин достарыбыз, серктестерибиз де осында. Бул өтө жакшы. Адамдар узак өмүр сүргүсү келеди. Олар дендеринин сау болгонун каалайды. Бул ар кимдин спорт менен шугулдануу үчүн өмүр сүрүү нормасы болуу керек. Типти ата-эжелер, кичинтай балалар болсун. Әкімдіктің мұндай іс-шараларды ұйымдастыру өте керемет деп ойлаймын. Я желаю своим землякам. Жерлестеріме, семейліктерге зор денсаулық, махаббат, бақыт, амандық тілеймін. Олар салауатты өмір салтын ұстанғанын қалаймын. Физикалық белсенділіктің әр түрлі түрлерімен айналысын деп тілеймін. Сіздерге сәттілік тілеймін, қымбатты менің достарым. Жоба аясында спортпен шұғылдануға қала тұрғындары мен қонақтарына барлық жағдай жасалды. Жаттығуларға ең үздік деген спортшылар таңдалды. Бұл ретте олардың мінездемесі мен спорт саласында жеткен жетістіктеріне баса назар аударылды. Келісімшарт жасалғаннан кейін ол мердігер ұйым өзі осы жалпы қаладағы жаттықтырушылар соларын бәрін өздері жинақтап, сонан кейін әрбір жаттықтырушының мінездемесі дейміз ғой, сол мінездемесін әкеліп бізге таныстырып, сонан кейін барып біз қаланы 5 локацияға бөлдік. Спорт түрлері қазіргі заманауи біздің жаңа спорт түрлерін, гимнастикалық элементтері бар спорт түрлерін кіргіздік. Жүгіруден жаттықтырушы болғандардың бірі жеңіл атлетикадан республикалық сайыстардың жүлдегері Ольга Рыбахина. Жүгіру бір қарағанда қарапайым спорт түрі болып көрінгенімен, оның да өз ережелері мен дұрыс техникасы бар. Бег в первую очередь это кардио нагрузка. Жүгіру бұл ең алдымен біздің денеміз үшін кардио жүктеме. Сонымен қатар жүрек қан тамыр жүйесінде де үлкен салмақ түседі. Өздеріңіз білетіндей жүрек қан тамыр ауруларынан өлім көрсеткіші жоғары. Сондықтан жүгіру адам өмірін ұзартуға үлкен пайдасын тигізетін жеңіл спорт түрі. Ол жалпы адам ағзасы бұлшықет еттерінің буындардың қатаюына да көмектеседі. Ең бастысы жүгірудің техникалық тұрғыдан дұрыс болғаны шарт. Неліктен біз жүгіру жаттығуларын енгіздік? Себебі ол баршаға қолжетімді спорт түрі. Айтып өткендей бастысы дұрыс техника, аяқ киім және тағы да басқа факторлар. Ал зумба биінің елімізге келгеніне аз уақыт болса да қарқынды дамып келеді. Көңілді әуеннің ырғағына билеу энергия беріп, күш қуатыңызды арттырады. Жүйелі жаттығулар дене сымбаттылығын қалыптастырып, ағзадағы зат алмасуды реттейді. Я тренер зумбы. Я проводила открытую. Мен зумба жаттықтырушысымын. Зумба бойынша ашық аспан астында жаттығулар өткіздім. Зумба би элементтері бар кардио жаттығулар, яғни артық салмақтан арылуға бағытталған латын америкалық би. Бұл биде дененің барлық бұлшық жүйесі іске қосылады. Жаттығулар әртүрлі жанрдағы әндердің сүйемелдеуімен қызықты өтеді. Сондықтан қаланың әрбір бөлігінде өткен ашық аспан астындағы жаттығулар жоғары деңгейде өтті. Әрине қатысушылардың дені әйел адамдар мен балалар. Балаларға әр жанрдағы әндерге билеу өте қызықты болды. Маусым айының 12-сінен 42-тің 30-ына дейін жалғасқан жобаға 10 мыңнан астам қала тұрғыны қатысқан. Жаттығу тұрғындар үшін қолайлы уақытқа ыңғайланып, оның болатын орны алдын ала Семей қаласы әкімдігімен дене шынықтыру және спорт бөлімінің әлеуметтік парақшаларында хабарланып отырды. Енді бұл жобаға жалпы жаз маусымы, маусым айының қазан айына дейін осы 10 мыңнан астам қала тұрғыны қатысып, бұл жаттықтырушылармен біз бірлесе жұмыс жасадық. Яғни
6 шилде күнү калада энди бул алгач рет болуп отургандан кийин биздин Эртистин оң жагындагы набережный дейбиз го, сол жерде үлкөн салтанаттуу түрдө салтанатта ашылуу расмин өткөздүк. Яғни ол жерге жана кроссфит, йога жанагы сыякта спорт түрлөрүнөн жаттыктуруучулар ол жерге келип, топ-топка бөлүнгөн адамдардын баарын сол жерге жыйнактап, жана гимнастика элементтери менен жанагы үлкөн жана музыканы коркуп сондай бир үлкөн салтанаттуу түрдө жана ашууну өткөздүк. Халыкка локациялар, кай жерлерде жанагы жаттыктуруу орундары болот, сол жерге жанагы хабарландыруу берип, саат нечеде, мисалы кечки 6-да, 7-де деген сыяктуу. Онун баары энди тургундар менен сол жерде акылдашып, жаттыктуруучулар чечтик. Мисалы энди бирөө адамдар болот, жумуштан чыга албайт деген сыяктуу, дагы да кечки убакыттар кимге ийкемди, солой-солой халыкка ийкемди убакыттарды белгилеп, сонун менен оган энди жалпы халык менен тургундар менен бирге калада әкімшіліктің башылары да қатысты бірге барып, сөйтіп жаз бойы осы жаттығу, тегін жаттығу жаңа баршаға арналған спорт жобасы енді іске асты. Баршага арналган спорт жобасы 30 қыркүйекте қорытындыланды. Эсеңизге сала кетейік, быйыл қала әкімінің тапсырмасымен Семей қаласының тұрғындарын дене шынықтыру және бұқаралық спортпен шұғылдануға тарту бойынша арнайы жоспар бекітілген. Оны орындау мақсатында қалалық бюджеттен қаражат бөлінген. Бұл жоба біздің қаламызда алғаш рет өтіп отыр. Бұл жобаның бастамасы және өзіміздің қаламыздың әкімі Нурболтурген Нурсагат және қала спорт бөлім. Бұл жоба біздің енді алғаш рет өтіп тұрғаннан кейін келесі жылда осы жобаны әрі қарай жалғастырады деген ойымызда бар. Әрі қарай жалғастырып, бұл жобаның жаңағыдай несін көлемін үлкейтетін боламыз. Мақсаты бұл жерде біріншіден Семей қаласы тұрғындарын спортқа баулу, спортпен салауатты өмір салтын насихаттау. Жоспарға сәйкес жаттығулар аптасына 2 рет қаланың 5 түрлі аумағында ұйымдастырылды. Жоба маусым қазан айлары аралығын қамтыды. Әр тұрғын өздеріне ыңғайлы жаттығу орнын өзі таңдады. Абай облысында осындай қаламызда туған жерімізде әрқашан бола берсін. Біз соны қолдап, салауатты өмір салтын сақтап қатысып жүре берейік. Осы енді шара келесі жылда жалғасын тауып әкімді қолдап, біз енді соған қатысып, баршамыз салауатты өмір салтын сақтайық. Тән саудың жан сау дейді. Сондықтан спортпен айналысайық. Өмір қозғалыс, әрқашан қозғалысты болыңыздар. Принимаю участие в мероприятии города Семей. Семей қаласының спорттық іс-шарасына қатысып жатырмын. Әкімшілікке алғыс айтқым келеді. Көп рахмет. Мен мұндай әртүрлі іс-шаралардың көп болғанын қалаймын. Бұл өте керемет шара. Баршаға арналған спорт жобасында 3 ай жаттықтырушы қызметін атқарған спортшылар жобаның өте пайдалы екенін алға тартып, жалғасын тапқанын қалайтындықтарын жеткізді. Да, конечно, я считаю, что такие проекты должны проходить. Әрине, мен мұндай жобаларды үнемі тұрақты негізде жүргізілуі керек деп есептеймін. Жоба масштабты, тек ұлғаю керек. Ең бастысы болашақта осыған ұқсас жобалар адамдардың ұялмай, қорықпай сауығып кету үшін көптеп қатысқанын қалаймын. Келешекте біздің қалада осындай спорт іс-шаралар тағы да көп өткіземіз деп үміттенемін. Семей қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімінің бас маманы Бақытжан Егізбаев бұл жобаның сәтті болғанын және алдағы уақытта міндетті түрде жалғасатынын жеткізді.